құрмет көрермен, уақытыңызды бос өткізу үшін вайн көрсеңіз болады. Ал күлкілі қызықты өткізу үшін онлайн көріңіздер. Бізде қазір онлайн айдары. Онлайн айдарының резиденттері сахнада. Жігіттер, қош келдіңдер, көңілкей, барлығы жақсы. Бізге ұнай майдарына көп деген жұлдызды қонақтар келді. Актриса, әнші, мисс Алматы, мисс Қазақстанға қатысқан. Қазақ аруы. Соларға сіздер көбіне комплимент айтқан кезде, жалпы планетаның аруы болсаңыз да жарасат деген сияқты бір комплименттер айтатынсыздар. Бүгін енді не айтады екенсіздер көрейік, себебі бүгін бізде жер аруы байқауына қатысқан. Жер аруы 2023-тің вице-мисі. Қазақ. Онлай майдарының бүгінгі жұлдызды қонағы Дильназ Тилаева. Қош келдіңіз. Жақсы ма барлыға? Саламатсыз ба, бәрі жақсы, рахмет. Көргенімізге қуаныштымыз сізді. Өте қатты қуаныштымыз ғой жігіттер. Өте қуаныштымыз. Өте қатты қуаныштық. Бұл кісі, айтпақшы айта кетейін, Мисс Қазақстан жобасының амбассадорысыз, е? Мисс Қазақстан жобасының кәдімгі елшісі. Классно. Сонда жер планетасының аруы сонда ана бүткіл жа Марс, Нептун бәрін толды ма? Е? Екінші орын алған екен сол жерде. Мощный, мощный. Сонда әлемдегі әдеміліктен екінші орында тұр ма? Иә. А бірінші орында кім болды? Мен. Екі орында, бірде де екіде сіз алып, мә күшті. Бәсе, бәсе, үшті мен алдым ғой сол кезде. Дильназ, бұл біздің. Жер аруында, иә, жер аруында мен байқамай қатыстым. Үшінші орында, иә. Жоқ, сіз түсінбей қалдыңыз. Ол кезде Елжан жер болып қатысты. Жерде емес, желеді ғой жел. Рахмет, бұл біздің жігіттер көңілді басталып жатқан сияқты бүгінгі ұнай майдары. Қазір жігіттер сізге комплименттер айтатын болады, жылы сөздер айтатын болады. Сізге подкаст жасайды бұл жайтқыда. Сіз ішінен үздігін анықтауыңыз керек. Кеттік, онда бастайық. Бастайық. Ал, жүрегінде түгі бар, Нұрекең бастайын деп тұр осы жолы. Дильназ, сіз жер аруы болыпсыз. Мен де жер шарында өмір сүрем, қандай сәйкестік. Жалпы мен ауылдың баласымын. Біздің ауылда связь жоқ. Жалғыз связь екеуміздің арамызда болса екен. Классно придумал, Нұрбол. Откуда скачал? Қара, біздің ауылда связь жоқ. Жалғыз связь екеуміз болса. Өз-өзіме сынып тұрмын бар. Ұнады ма? Что-то типичное деп ойлаймын енді. Кирпичпен ұрайын. Кирпичпен ұрайын. Баса кепишмен өлінеп? Типичная, типичная. А, типичная. Теплица дейді саң. Теплица ақсөзі дейді. Теплица да өскенсің дейді. Ай, ай, ай. Тәтір енді типичнаң не екен білбай? Теплицаға егу керек дейді сен. Сонымен, Нұрбол, ұнады ұнамады? Жоқ. Өкінішке қарай, Нұреке. Кешіріңіз. Қошеметтеріңіз, Нұрбол. Келесі бізде өзінің подкатымен Нұрдәулет. Дильназ, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба. Қош келдіңіз біздің шоуға. Рахмет. Елесетіңізші, егер сіз айда болсаңыз, мен сіз үшін айға да барар едім. Сосын екеуміз ай жақтан ше, жерге қарап тұрғанда садыра дейін бізге қарап тұрады. Айға қарап. Типа Дильназ ай. Типа Дильназ ай, тек қасында тұрған жұлдыз. Ұнады ма? Ұнамады деп айтайын деп тұрсыз ғой, иә? Екінші вариант бар. Қандай? Мынау вселенная, мир вселенная, жердің сұлуысыз, иә, ең вице. Иә. Неге білесіз ба, неге олар сізге вице берді? Неге? Просто андай лентада мисс дегенді ұмытып кеткен ғой тек. Бірінші орынды күн кеттім жігіттер. Рахмет. Біріншісі күштірек болған сияқты қайта. Профессор ұқса бірдеңе түсіндіріп кетті ғой. Презентацияда тұр ма? Азамат, қошеметтеріңіз. Дильназ, кеше интернетке «любовь» деп жатып едім. Астына переводына
сіздің есіңіз шығып кетіп жатыр қайта-қайта. Екеу, сіз... Ұнады ма? Ну, что-то среднее деп айтып қояйын. Среднее, выше Азамат. Қалады, Азамат қалды. Средний школ номер один. Кет, Елнұр. Сәлеметсіз бе? Сіз мен Wi-Fi-ым пароль сәртсіз, басқалардан қызғанам. Ұнады. Ұнады. Нұреке. Нұрсұлтан. Атақта Барби дейтін кино бар ғой, сол киноға негізі сізді ғана түсіру керек, өйткені Қазақстандағы жалғыз кукла сіз деп білетінім. Рахмет. Істемей қасын. Ұнады ма? Ұнады, Нұрсұлтан ұнады. Елжан, қошеметтеріңіз. Сол алдында шаруалар реттесін тұр ғой. Олар қалды сол. Ай-ай-ай. Демі ол болды, қазір мен барып білейін. Саламатсыздар ма? Дильназ, сұлулық туралы мақала жазып жатыр едім. Содан сізден сұхбат алсам бола ма? Әрине, ала беріңіз. Бұл неше дейсің? Баста көтек ресім. Бұл резидент емес, бұл журналист. Натуре. Көрдіңіз ба сонда? Сұлулық туралы мен мақала жазам, со сізден сұхбат алам бұйырса. Аумин. Потом келіңіз, мен проектіде отырмын. Сомен енді аумин деп бата беріп қайтсаңшы. Аумин. Ұнады ма Елжан? Я дейді. Қорқайтты ол. Я деп атыр десең. Жақсы, рахмет. Егізі ұнады жақсы. Бір шанс беріңіз, өте мықты жігіт. Өте жақсы жігіт. Шанс беріңізші. Болмайды. Ақшасын беріп қойып өтті бізге. Рахмет. Дильназ, саламатсыз ба? Мен сізге просто былай саусағым тигізіп көрсем бола ма? Просто мынандай ханшайымдар тек ертегіде ғана болады деп ойлайтынмын. Соған ұстатып көріңіз. Шын екен, достар. Ұстап көріңіз. Ұнады ма? Ұнады. Ұнады. Елнұр. Дильназ, сіздің ата-анаңызға негізі еңбек ері деген медаль табу керек, осындай керемет жұмыс үшін. Рахмет. Ұнады. Елнұр қалды. Келесі бізде Азыке. Дильназ, әкеңіз бен анаңыздың есімін айтасыз ба? Қазірден бастап жаттай берейін деп едім. Ұнады ма? Жоқ. Қалай? Халық таңғалып жатыр. Мүмкін. Халық таңдауы. Халықтың баласы, иә. Халық сұраса хан соңғы түйесін сояды дейді. Өкінішке орай жоқ. Түйе жоқ, иә. Қой бірдеңе сойып тастай алмаймыз, иә? Жоқ. Кешір енді. Рахмет, Азамат, қошеметтеріңіз. Рахмет, көп-көп. Сізді арумен мен кез келген жерде кездесе алмаймын, ішімде қалып баратыр да, мен құттай кезінен бері сұрағым еді бүткіл мистерден. Ана модаға пакетпейін. Рахмет. Рахмет. Есаха. Сабина, сенің мынандай сұлулығың, инабаттылығың, тәрбиелі... Мен Сабина емеспін. Мен білем Сабина емес екен. А? Попал плати его умного. Кім кіріп кеткен, анау шығарып жібердіңіз осы. Сенің мынандай сұлулығыңа, кірпияздылығыңа, инабаттылығыңа, ибалылығыңа өмір бойы қалың мал төлеп өтсе де артық емес. Мен сол тек лайфхакты айтып кетуге келдім. Ұнады ма Есет? Жоқ. Ол басында Сабина деп қойған кезінен бастап па әлде? Қалай шатасы? Қорғамаймыз? Жоқ, қорғамаңдар. Кінәлімін. Атыңды мәңдайыма таспен қашап жазып қоямын. Ахмет, Есет, қошеметтеріңіз. Жігіттер азайып келе жатыр. Дильназ Тилаева. Сразу жоқ. Неге? Тилаева. Мен просто ан солай шығады. Андай, ә боп шығады. Жетісайдың баласы Тилаева дедім ғой. Дильназ Тилаева. Енді хотя бы подкастын дайып кетейін да, иә?
негізі мына жерге мына мисс ер я мисс ярд ерс мисс ерс тренчер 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 раннер дегеннің қасына руками не трогать деп жазып қоясыз ба? Өйткені осындай сұлу қызға ешқандай жігіттің қолының ұшы тимеу керек. Сосын... Ұнады ма? Ұнады. Ұнады. Ұрсыптан қалды. Өткіт. Елнұр. Дильназ, егерде сіз кондуктор мен жолаушы болсам, мен проездді пастаян төлейтінен. Өйткені ара қатынасыңыз бұзылған қаламайым. Ұнады. Ұнады. Дильназ, егерде сіз будильник болсаңыз, мен сізді секунд сайын қосып қойырым, себебі сіздің дауысыңыз естімей тұра алмайым. Ұнады. Ұнады. Нұреке, кеп қалды әнімінде дегенше. Дильназ Тилаева. Ханым, негізі сіздер ойлаған шығарсыздар, мисс Ерс дегеннің үстінде, мисс атанған кезде корона берді де ойлап жатқан шығарсыздар. Жоқ, бұл кісі коронамен туылған. Осында мисс болып дүниеге келген деп атырмын да. Бұл кезде коронада кішкен деп ба, бірге өсіп келедір ғой коронада. Ұнады. Ұнады. Реке қалды. Елнұр. Дильназ, удостоверениеде, жеке куәлікте соңында неше адамға ұқсайсың деген болады. Сізде де бар шығар, иә? Бар. Негізі олар ұқсамайды, олар сізге еліктеп жүр. Ұнады. Ұнады ма? Ұнады. Еламан. Дильназ, мен, егер де мен бағдаршам болсам, онда тек жасыл жанып тұратын едім. Себебі сіздей сұлу жүрісін тоқтатпаса екен. Ұнады. Ұнады. Нұреке. Дильназ ханым, менің анамның екі қызы бар. Үшінші қызы болуға қалай қарайсыз? Жоқ. Yeah. Үшінші қыз болсаңыз, қарындасың боласыз да, ондай? Жоқ, ұнаған жоқ. Жоқ, рахмет, Нұрсұлтан. Бізде финал, екі жігіт қалды. Қазір екеуі де комплиментін айтсын, соңында жеңімпазды анықтасаңыз. Кеттік, бірінші Елнұр бізде бастайтын. Рахмет. Дильназ, егер бізде бәрі жақсы болып кетіп жатса, Алматыда тұрмай қояқшы, жер сілкенгенде шаңырағымыз шайқалған қаламайым. Рахмет. Ұнады. Еламан. Жер сілкінген дейсің бе? Дильназ, сіз тіс дәрігер сияқтысыз. Сізді көргенде аузым ашылып қалады. Рахмет. Екі жігітке комплиментін айтты. Жеңімпаз бізде Елнұр немесе Еламан. Немесе тағы бір-бірден айтқызу қалады. Тағы бір-бірден. Иә, жігіттер де соны қалап тұр. Елнұр. Дильназ, сіз жаңа кітап сияқтысыз, жаңа ашылған. Исіңіз сондай әдемі. Рахмет. Рахмет. Ұнады. Еламан. Дильназ, мен бар ғой. Мен. Ұтылдым деп айтасыз. Жоқ. Мен қуаныштымын. Наконец-то мына корона өз иесін тауыпты. Рахмет. Жеңімпаз таңдайық енді. Елнұр. Кім? Елнұр. Елнұр. Бүгінгі онлайн майдардың жеңімпазы Елнұр. Қошеметтеріңіз. Мына гүлшоқтар сізге, Дильназ ханым, рахмет. Бүгін біздің шоуымызда қонақ болғаныңызға. Рахмет, үлкен. Бүгінгі онлайн майдардың жұлдызды қонағы, сұлу ару қызымыз Дильназ Тилаева. Қошеметтеріңіз.